Железин ауданыда ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асырып жатқан өлкелердің бірі. Мәселен, аудан орталығында әлеуметтік нысандар, сонымен қатар көшелерде жолдар қалпына келтірілді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бұл шабыт шығармашылық және жастар орталығы ауыл тұрғындарының бос уақытын өткізетін жалғыз орын. Жақындағына ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында салынды. Бірінші қабатта коворкинг орталығы ауданның ардагерлер кеңесі орналасса, екінші қабатта балалар шығармашылық мектебі бар. Сонымен қатар бұл жерде гитара, фортепиано, домбыра және басқа да музыкалық аспаптар үйірмесі жұмыс істейді. Керекті құрал жабдықтармен толық жабдықталған. Ашылу салтанаты тұңғыш президент күніне жоспарланып отыр. До сегодняшнего дня детская школа искусства. Осы уақытқа дейін балалар көркем сурет мектебі Железин бірінші мектебінде орналасқан. Ол жерге бар жоғы 300 бала ғана сиятын. Әрине балаларды орналастыру бізге қиындық тудыратын. Енді балалар мектебі 700 баланы қамтитын болады. Береке қарсаңында үлкен сый болды десек те болады. Сондай-ақ бағдарлама аясында жергілікті балапан балабақшасы да жөндеуден өтті. Бұрын ғимараттың жылуы нашар еді. Күрделі жөндеуден кейін жылы ұяға айналды. Бөлінген қаражатқа ойын алаңы да жабдықтап алған. У нас нуждался в ремонте. Біздің балабақшада жөндеу жұмыстарын қажет ететін. Биыл күрделі жөндеуден өткізіп пластикалық терезелер орнатылды. Қазіргі таңда нысан толық қолданысқа берілді. Сондай-ақ бұл балабақшада қазақ тілінде оқитын 78 бала білім алуда. Железин ауылдық округінде бас аяғы 68 көше бар. Олардың 53-іне асфальт төселген. Келесі жылы ұзындығы 8 шақырым болатын тағы 11 көшеге жобалық сметалық құжаттама дайындалуда. Жобаның жалпы құны 173 миллион теңгені құрайды. Аслан Ертісбаев, Сабина Рахымбай, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.